армысыздар құрметті телекөрермендер эфирде ашығына айтайық хабары биыл ұлттық ұланның елу әскери бөлімінің құрылғанына жиырма жыл бүгінгі хабар барысында әскери бөлімнің тарихы тәуелсіздік алған жылдары қол, қол жеткізген жетістіктері туралы әңгімелесетін боламыз ал студиямыздың қонағы елу әскери бөлімі жедел мақсаттағы батальон командирінің тәрбие және әлеуметтік құқықтық жұмыстар жөніндегі орынбасары капитан қайлас тәуекелұлы кенесов қайлас тәуекелұл біздің студиямызға қош келіпсіз саламатсыз ба Ә, енді әңгімеміздің алғы шартында ұлттық ұланның елу бесте он бөлімінің тарихынан бастасақ е? жалпы ұлттық ұланның былай бір өтетін болсақ вот өт еліміз тәуелсіздігін алғаннан бері ең алғашқы әскери құрылымдар қатарынан президентіміз алғашқы елбасы Нұрстан Абшыл назарбаевтың бастамасымен 1992, 1992 жылы оныншы қаңтар күні қазақстан республикасының ішкі құрылған болатын ұқы вот осыдан бастап біздің ішкі өзінің тарихын 2016 2016 жылы сәуір айында ұлттық бас қолбасшысы генерал лейтенант Жақсылықтың жеке бастамасымен ішкі әскер ұлттық ұлан болып қайта құрылды ал жалпы 55 бес он әскери бөлімнің тарихына тоқталатын болсақ 55-10 он әскери бөлімі 1995 жылы жедел жеке батальон ретінде көкшетау қаласында құрылған болатын 2008 жылы, ә, батальон әскери полк болып қайта құрылды құрамына атбасар кенті сондай ақ саумакөл және гранитный кентіндегі үш біздің жеке атқыштар роталары сондай ақ жедел мақсаттағы батальон кіреді Ү -ү ә, енді ашылған жылдары ө, бұл жерде ө, бірден көкшестау қаласында ашылды ғой сарбаздар қабылданып ол кезде қанша сарбаз қабылданды және әскери қызметкерлер жеткілікті болды ма енді 95 бесінші жылдары өздеріңіз білесіз мынау союздың құлдыраған кездері кішкене адам тапшылау болды бірақ дегенімен біздің сол кездегі әскери қызметшілер мынау саны аз болса да сапалы болып өздерінің қойылған жауынгерлік міндеттерін табысты орындай білді енді құдайға шүкір қазіргі таңда әскери қызметшілер жеткілікті оның үстіне вот жиырма жыл тарихы бар әскери бөлім жақында 25 бес жылдығын атап өткен болатынбыз вот ұлы іс шараға әскери бөлімнің алғашқы бөлім командирлері қатысты және де өздерінің мынау ақыл кеңестерін жас сарбаздарға айтып кешіміздің қонағы болып кетті ал қазір сіздер бір маусымда қанша сарбазды қабылдайсыздар ол жылдары қанша қабылдадыңыздар енді өткен аптаның көлемінде біздің әскери бөлімнен 250 жоқ әскери мерзімдік әскери қызметшілер запасқа шығарылды және де осы алдыңғы күні осы біздің әскери бөлімімізді екі екі мың жиырмасыншы жылғы жас сарбаздар екі жүз елуге жуық шамасында толықтырды қазақстанның әрбір қаласынан Құх енді жалпы бүгінде ә, бөлімде қанша сарбаз от алдындағы міндетін жатыр қазіргі таңда әскери бөлімде жалпы ә, мыңға жуық әскери қызметші өзінің жауынгерлік қызметін атқаруда оның ішінде 400-ге жуығы ол офицерлер және келісімшарт бойынша әскери қызметшілер 600-ге жуығы ол мерзімді қызмет бойынша әскери қызметшілер әскери бөлімде сарбаздарды әскери қызметкерлердің денсаулығы қалай қорғалуда жиі тест тапсырасыздар ма жалпы санитарлық талаптар қалай сақталып жатыр жалпы санитарлық тарап талаптар нормаға сәйкес сақталынған әскери қызметшілер осы әскерге шақырылған кезде бізде пцр тест тапсырады пандемияға қарсы және де үйіне қайтатын кезінде пцр тест тапсырады сонымен қатар егер де әр қандай да бір әскери қызметші науқастанып қалған жағдайда егер де нау, коронавирус инфекциясының белгілері болатын болса ол нау, жоспардан тыс пцр тест тапсыруға жөнелтіледі қазіргі таңда құдайға шүкір әскери бөлімде коронавирус инфекциясы тіркелген жоқ одан бөлек күнделікті әскери қызметшілердің денсаулығын сақтау мақсатымен бізде әскери бөлімде санитарлық эпидемиялық нормалардың талаптарына сәйкес іс шаралар жүзеге асырылады одан бөлек мына көкшетау қаласында тұрғындарына көмек ретінде арс машиналары көшелерді дезинфекциялау ретінде қолданылады сондай ақ жауынгерлік қызметке түсетін әрбір офицер келісімшарт бойынша әскери қызметші және сарбаздар өздері жеке антисеппен жабдықталған одан бөлек әрбір үй жайында сонымен қатар сабақ өткізілетін кезде барлық қашықтық сақталынған және нормалар толығымен сақталнады бүгінгі таңда карантин уақытында сарбаздарды оқу жаттығу жұмыстарына шығара аласыздар ма жаттығу сыртқа полигондарға бара ма олар әрине барады мынау енді пандемияға қарамастан біз өзіміздің әскери қызметшілердің шеберлігін арттыру мақсатына. вот кварталына бір рет жедел мақсаттағы батальон далалық практикалық оқу жаттығуларына қатысады онда біздер мынау санитарлық нормаларды сақтай отырып әскери қызметшілерді мынау дала палаткаларына жайғастырамыз сонымен қатар мынау атқыштар ротасы да также өздерінің біліктілігін арту үшін айына екі рет ату жаттығуларына қатысады карантин уақытында әскери бөлім сарбаздары қоғамдық көшедегі тәртіпті қадағалауға атсалысып жатыр ма қазір мынау карантин уақытында жалпы көшеде біздің көкшетау қаласының азаматтарының қауіпсіздігімен қоғамдық тәртіпті қамтамасыз ету бойынша күнделікті әскери жасақ қала бойынша тағайындалады олар қызметтерін әрі қарай жалғастыруда сонымен қатар осы көкшетау қаласында орын, жа... орын алып жатқан қылмыстардың ашылуына қатысуда сондай ақ өздерінің біліктілігімен және өздерінің шеберлігімен мынау қылмыстардың алдын алып жоғалып кеткен азаматтардың туыстарын тауып беру мақсатымен одан осы алысқа кетпей ақ жақында өткен айда мынау көшесінде жатаханада жатақханада үлкен өрт орын алған болатын біздің жедел мақсаттағы батальон командирінің өзі басшылық жасап әскери жасақтардың барлығын сонда жіберіп алпысқа жоқ адамды эвакуация эвакуация жасап өрттің сөндіруіне өзі белсене қатысқан болатын одан бөлек мынау төртінші жеке атқыштар ротасы орналасқан атбасар кентінде қылмыстық атқару жүйесі мекемесінде сотталғанның от, жақында өздеріңіз оқыған да шығарсыз газеттерде мақалалар шықты Сарбас, ефретер субботин деген кісі мынау батыс қазақстан облысының тумасы өзінің шеберлігімен қырағылығын таныта біліп сотталғанның қашуына жол берген жоқ және бұл сарбаз біздің осы ақмола облысының әкімімен сондай ақ қазақстан республикасының ұлттық ұланның бас қолбасшысы генерал лейтенант жақсылықов руслан фатихұлының тарапынан бағалы сыйлықтармен және наградалармен марапатталды ол сарбез бүгінде отан алдындағы борышын ұр, ұр, өтеп үйіне кетті ғой иә үйіне кетті ол кезде жұмысқа орналасуына қандай да бір жеңілдіктер қарастырылаы ма жеңілдіктер қарастырылған әскери бөлімнің командирінің тарапынан сондай ақ мынау қылмыстық атқару жүйесі департаментінің тарапынан шақырылу орны бойынша хат жіберілді егерде запастағы әскери қызметші өзінің қалауымен өзі біздің ұлттық ұланның қатарына орналасқысы келсе оған әрине ұлттық ұланның батыры ретінде жеңілдіктер көрсетілген әскери бөлім сарбаздары мысалы көкшетаудағы туысқандарымен кездесуіне бола ма қазіргі карантин талаптарына сай ондай мүмкіндік қарастырылған ба жалпы енді әрбір командир болғандықтан біз біріншіден әскери қызметшінің денсаулығы үшін құбылжимыз сол себепті бізде әскери бөлімнің командирі тарапынан оның үстінен оның тараптарынан әскери қызметшілердің туыстарымен түсіндіру жұмыстары өткізілген Үғы. осыған байланысты қазіргі таңда пандемия уақытында біз әскери қызметшілерді өздерінің туыстарымен былай ара қатынаста болуға тыйым салып жатырсыздар иә тыйым салып жатырмыз бірақ дегенімен әрбір әскери қызметші аптасына бір рет өзінің туған туыстарымен әке шешесімен жора жолдастарымен телефон арқылы сөйлеседі жағдай жасалған онымен қатар вот whatсап желісі арқылы от, видео ә, видеовызов арқылы өздерінің туыстарымен сөйлесуге арқылы? мүмкіндік жасалған Ә, мемлекет тарапынан әскерлерге қандай көмек көрсетіліп жатыр білуімізше әскери қызметкерлердің баспаналы болу үшін арнайы бағдарламалар бар иә жалпы көмекке тоқталып кететін болсақ қазіргі таңда мынау республикасының ұлттық ұланның бас қолбасшысы генерал лейтенант жақсылықовтың бастамасымен әскери қызметшілерге өте көп көмек көрсетіліп жатыр вот екі жылдан бастап әскери қызметшілерге өздерінің тұрып жатқан пәтерлерінің жалақысы төленіп жатыр айма ай -май. одан бөлек 2018 жылдан бастап бізде қазақстан республикасының тұрғын құрылыс жинақ банкімен келісімшарт жасалған сол келісімшарт бойынша әскери баспана деген бағдарлама бар сол әскери баспана бағдарламасы бойынша бүгінгі таңда әскери бөлімнің 117 офицер және келісімшарт бойынша әскери қызметшілері үйлі болды онымен қатар қазіргі таңда вот пандемия кезінде өзінің жауынгерлік міндеттерін табысты орындағаны үшін вот мемлекет тарапынан әскери қызметшілерге ақшалай ә, сияқы ретінде көмек көрсетіліп жатыр. Ғын. және бұл көмек толығымен барлық оцерлермен келісімшарт бойынша әскери қызметшілерге қолжетімді болды Mm -hmm. енді кезекте тұрған әскерилер көп пе кезекте yeah. тұрған әскери қызметшілерге тоқталатын болсақ әскери бөлімде бір төрт жүзге жуық қазір әскери қызметші бар. Mm -hmm. барлығы ай сайын өзінің депозитіне ақша жинау арқылы өзінің қалауымен ә, квартираға баспанаға ие бола алады енді пәтер алдымен кімдерге беріледі Патер алдымен онда ешқандай әскери қызметшіге шектеу қойылмаған ол офицер болсын келісімшарт бойынша әскери қызметші болсын банк тарапынан кел, ә, шарт арқылы айқындалған сомманы жинаған кезде әскери қызметшіге банк тарапының менеджерлері арқылы там екі бөлмелі немесе үш бөлмелі немесе төрт бөлмелі пәтер ұсынылады егер әскери қызметші оған өзінің келісімін беретін болса ары ипотека ретінде квартира сол әскери қызметшіге беріледі сарбаздарға әскери тәртіпті үйрететін әскери қызметкерлер жеткілікті ме олар біліктілігін арттыру үшін арнайы курстарға жиі қатса ма бара ма жалпы мерзімді қызмет бойынша әскери қызметшілермен күнделікті олардың әскери тәртібін нығайту жөнінде жұмыстар жүргізіледі ол біздің бөлім командирінен бастап әскери бөлімнің ең соңғы сержантынан иә келісімшарт бойынша әскери қызметшілер өте білікті маман олар жыл сайын мынау алпыс әскери бөлімде алматы облысына қара кемер кентіне барып өздерінің біліктілігін арттыру мақсатында оқу курстарын өтеді одан бөлек әскери бөлімде қызмет атқаратын орта звенодағы офицерлер олар барлықтары мынау қазақстан республикасы петропавл қаласындағы ұлттық ұлан әскери институтының түлектері барлығының жоғары маман маман иелері сонымен қатар мынау біздің әскери бөлімді басшылық жасап отырған офицерлер де осы қазақстан республикасының бірінші президенті нұрсұлтан әбішұлы назарбаев атындағы әскери академияның түлектері сондай ақ ресей федерациясындағы әскери академиялардың түлектері болып саналады әскери жаттығу кезінде сарбаздарға қару ұстауды қаруды ұстап оны қалай пайдалану керектігі үйретіледі сол қарулар қаншалықты мықтап сақталған енді өкінішке орай кейде елімізде қару қолды болған жайттер де тіркеліп жатты ғой иә жалпы әнда, айта кететін жайт осыдан осы екі мың жиырмасыншы жылдың басында осы оңтүстік қазақстан облысы қателеспесем арыс қаласында қорғаныс министрлігінде осындай оқиға орын алған болатын бірақ құдайға шүкір тоқсан екінші жылдан бастап біздің әскери бөлімдер осы ұлттық ұлан құрылған жылынан бастап біздің әскери бөлімдерде ондай оқиғалар орын алған жоқ қазіргі таңда қаруға өте үлкен көңіл бөлінген мемлекет тарапынан әрбір әскери бөлім заманауи қызметтің күзеттік инженерлік техника құралдарымен жабдықталған және де алысқа кетпей ақ біздің әскери бөлімнің өзінде қару жарақ сақтайтын бөлмелер қот, ашылған кезде рота командирлеріне смс түрде ұялы телефондарына хабарлама келіп тұрады хабарлама келіп уақытта алды иә қашан ашылды және не мақсатпен ашылды, мақсат ашылды. Ө, сіз өзіңіздің белгілері туралы айтып өтсеңіз жалпы төс белгілер? белгілерге тоқталып кететін болсақ мынау белгілер бұл ұлы жеңістің жетпіс жылдығына аталып өтілген парадқа қатысқаным үшін алынған одан кейін үздік ретінде екінші төсбелгі ә үшінші төсбелгі бұл қазақстан республикасының қарулы күштерінің қатарында он жылдан артық қызмет өзінің мінсіз қызметі үшін берілетін төсбелгілер ал мына кеуде белгілеріне ә, тоқталып кететін болсақ бұл елу бес жетпіс әскери бөлімінде астана қаласында қызмет атқарған болатынмын сол кезде өздеріңіз естіген шығарсыздар ақмола астана қаласының маңында орналасқан ауылды мекендерді су алып кетті сол кездері осы жергілікті тұрғындарға көмек көрсету барысында наградталған болатынмын бұл белгі қалай деп аталады бұл белгі қазақстан республикасы ұлттық ұланның қызметін үздігі бірінші және екінші дәрежелі белгілері енді тағы да мына сұраққа қайта оралып өтейік әскери қызметкерлер қаншалықты жиі тест тапсырасыздар мысалы сіздер өздеріңіз біз өздеріміз жалпы тестке тоқталып кететін болсақ вот мерзімдік қызмет бойынша әскери қызметшілер әскери қызметке шақырылған кезде олар бір ай көлемінде карантинге жабылады вот сол уақытта олар осы пцр тесттерін тапсырады сондай ақ осы үйіне қайтып жатқан кезінде пцр тест тапсырады ал офицерлермен келісімшарт бойынша әскери қызметшілерге тоқталатын болсақ олар егерде әскери қызметшіде қандай да бір коронавирус инфекциясының симптомдары көрінетін болған жағдайда Үху. олар пцр тест тапсыруға жөнелтіледі сондай ақ осы басқа әскери қызметшілерден оқшауланады елу бесте он әскери бөлімнің алдағы жұмыс жоспары алдағы жұмыс жоспары енді құдай қаласа аманшылық болса мынау елу он әскери бөлімі қазір полк тарапынан бригада тарапына қайта құрылады деген нық де оған осы қаражатты жоспарланып жатыр 2021-2022 жылдар яғни штат үлкейіп осы тек қана көкшетау қаласы емес сонымен Ақмала облысына қарасты щучинск елді мекені және Борабай елді мекенінде қоғамдық тәртіпті сақтау және азаматтардың қауіпсіздігін қамтамасыз ету жөнінде әскери жасақтарды ә, дайындау, дайындау. сол қалаларды қамтамасыз ету мақсатымен ә, бригада қо, қо, бригада құратын жоспары бар қайлас тәуекелі облыс тұрғындарын тәуелсіздік мерекесімен құттықтауыңызға болады ал жалпы құрметті көкшетау қаласының тұрғындары әскери қызметшілер олардың отбасы мүшелері сіздерді алда келе жатқан он алтыншы желтоқсан қазақстан республикасының тәуелсіздік күнімен шын жүректен құттықтағым келеді сіздердің барлықтарыңызға денсаулық қажымас қайрат еңбектеріңізге табыс шаңырақтарыңызға береке мен бірлік тілеймін еліміз аман жұртымыз тыныш болсын қайнас тәуекелұлы біздің студиямызға келіп сұрақтарымызға жауап бергеніңіз сізге көптен көп рахмет елу бес он әскери бөліміне еңбек жақсы еңбек тілейміз құрметті көрермен қауым осымен ашығын айтайық хабар аяқталды эфирде келесі кездескенше аман сау болыңыздар